Барлығыңызға да сәлем, сіздермен бірге Эш, және біз бүгін сіздер өте көп күткен, өте көп сұраған постройканы обозревать ететін боламыз. Көріп тұрғаныңыздай менің артымда бұл не? Қонақ үй. Сіздер өте көп сұрадыңыздар осы постройканы. Және бүгін біз сіздерге оны көрсететін боламыз. Бұл қонақ үй, бұл креативті Майнкрафт. Біз бастаймыз. Көріп тұрғаныңыздай мына қонақ үй мындай блоктардан жасалған. Ол дейтін каменная плита каменнен жасалады. Каменнен жасалғанда ол дейтін өте мындай әдемі көрінетін болады. Көріп тұрғаныздай арты мындай, мын жағын салуға мүмкін күткен сияқтымын, себебі мын жақ көріп тұрғаныздай барлығы тиісіп тұр. Мын жағын жасасам өте көп уақыт кетіп қалады тағы да, себебі мен мына үйді өте асығып салдым. Мен мына постройканы өте көп салдым, себебі мен бір жаққа кету керек болдым, асықтым, сол үшін енді көріп тұрғаныздай өте әдемі постройка шыққан сияқты меніңше мына жерде. Сосын тағы да айтуға ұмытып кеткен кірпіш және ағаштан жасалған. Міне көріп тұрғаныздай темный доска ма, қалай айтылатын еді, ұмытып кеттім, кешіріңіз. Мына жерде темный доска, бірдеңе сындырып тастаған сияқты, мына жағынан көрінбейді, да? Мұны темный доскадан жасалған ворота деген ашық тұр, көріп тұрғаныздай. Ал мен жерде бізде лестницадан мінемізде кіреміз. Көріп тұрғаныздар мен жерде лобби дейтін Майнкрафт түрінде айтылған. Майнкрафт емес, по идее мына лобби деп аталады. Или мен жерде адам тұрып сіздерді обслуживать етеді. Мен жерде адам тұрады да, сіздер келесіздер. Мен мына 104-ші квартираны алғым келіп тұр, пәтер деген, кешіріңіз. Мына жерде мен 104-ші пәтерді алғым келіп тұр дейсізде, болды. Мен жерге сосын кілтті алып үстіне көтеріле бересіздер. Мына здание айтпақшы сіздерге айтып кетейін, 3 этаждан тұрады. Міне 1-ші этаж, 2-ші этаж, 3-ші этаж. Мына жерде ештеңе жоқ, қараңыз қазір. Ішінде тек қана просто заполнить етіп тастадым. Блоктармен құлап түстім, кешірім сұраймын. Енді мына жерде қазір толтырып көрейін. Татырыңыз, кешіріңіздер, кейбір кездерде кідіреп үндемей қалам. Әдейі, чтобы ондай көп сөйлемес үшін, сіздер қарау үшін. Міне көріп тұрғаныздай қараңыздар, мен үндемейін. Міне көріп тұрғаныздай өте әдемі шыққан сияқты. Мен же мынау көріп тұрғаныз шкаф деуге болады. Шкафты қалай жасайтынын білген жоқпын мен, сол үшін осындай болды. Міне шкафтың салғаным. Менімше өте әдемі шыққан сияқты. Ал енді мен жерде тағы да айтпақшы бір комната бар. Мынау дейтін сол мен жерде жұмыс жасайтын адамның обслуживаниеда отыратын адамдардың комнатасы. Мен жерде олар киімдерін шешеді. Көріп тұрғаныздай мен жерге мен полка жасап жіберейін, кешірім сұраймын. Мен сіздерге мен жерде бірдеңе көрсетіп полка жасап жіберейін. Міне мен жерде типа полкалар қойып тастады. Есік сындырып тастадым әттеген-ай. Енді үсте саламыз да. Не болып тұр, мен қазір қолым жылдам барлығын жасап жатыр. Сол үшін кейбір жерлерде қателесіп қойып жатырмын. Кешірім сұраймын сіздерден. Сіздердің уақыттарыңызды алып отыр. Мен жерде отырып стол деуге болады. Мен жерде просто өз заттарын қояды да, кейіне береді тынышымен. Кешіріңіздер, менде Майнкрафтта қатып отыр құттай-құттайдан. Мынаның ішіне дым болмау керек, себебі мен дейтін мынаның ішіне бірдеңе салуға ұмытып кеттім. Мынаның айтпақшы ешқандай хикаясы жоқ, историясы жоқ, себебі просто қонақ үй. Қонақ үйде қандай история болады, мен ойластыра алған жоқпын. Соны отырдым да, дым ойластыра алған жоқпын. Ал енді мына жерде көрсеттім. Кеттік, мен сіздерге 2-ші этажды көрсетейін. Айтпақшы 2-ші этаждан бұрын мен жерде, айтпақшы мен жерде светильник бар. Заттан жасалған, поршеннен жасалған. Кешіріңіздер, мен дейтін темадан темаға көшіп жатырмын. Бірақ енді солай. Міне қазір су жіберіледі, су жіберілмейді. Сондай раковина. Мен жерде туалетке кірген кезде унитаздан кейін мен жерде ёршик тұру керек. Ёршикті сала алмадым. Қандай ёршик салуға болатынын білмедім. Міне барлығы туалеттер. Мен жерде туалеттерді салдым. Енді жабық қойық, ұят қой да. Сол үшін жауып қойық. Міне 2-ші этажға кірген кезде бізде мұндай мен жері құттай бір түрлі болып кетті. Мен жерге жасау керек болдым лестницаны, бірақ ол жерге жасалына алмады. Мен жерде каждый этажда 6 комната бар. Сонда қосқанда 12 комнаттан тұратын гостиница. Ол ондай атты аз емес сияқты. Міне біз дейтін қазір кірдік комнатаға. Сундуктардың ішінде ештеңе жоқ. Себебі мен айтқанымдай өте қатты асықтым, бірақ енді менімше өте әдемі жақсы шыққан сияқты. Мен жерде светильниктер тұр. Светильниктер, міне холодильник былай жасалған, оның барлығы жасалған бар осылай кездерінде деп ойлаймын. Міне тағы да раковина, мен жерде киім іліп қоятын, сосын сундукпен, мен жерде печка. Мен жерде жататын кроваттар бар. Мына пәтер дейтін ондай қатты қымбат пәтер емес деуге болады. 2-ші этажда күшті, маған өзіме ұнап қалған
жатады. Мына жерде айтпақшы, міне мына жерде көріп тұрғаныңыздай мына жерде уже телевизор бар, өзінің сундугы бар, холодильник бар, және умывальникқа зат жасауға ұмытып кеттім, кешіріңіздер. Мен кешіріңіздер деп өте көп сөз айтам, және мінде деп мына жерде деген сөзді көп қолданам. Кешірім сұраймын, бірақ енді менің сөйлеу мәнерім сондай. Сіздерге ұнамаса шығып кете аласыздар каналда, мен сіздерді ұстамаймын. Ал сіздерге ұнаса мен видеоларым, онда лайктарыңызды басыңыздар, подписываться етіңіздер, айтқанымдай барлығында жасаңыздар. Оның барлығы менің каналыма, развитиема өте көп көмектеседі. Кешіріңіздер, қателесіп жатырмын. Бұл жерде 3 комнатты көрдік, ал анда да сондай тағы да 3 комната. Мұны көріп тұрғаныңыздай дәл сондай комнаталар. Бұл жерде уже зәт бар. Немін? Ат не? Music box дейікші. Бұл жерде қазір пластина салып жібересіңде. Салып жіберейік та, өлең тыңдайсыңдар ма? Қай жерде екен ұмытып қалдым, мен кешірім сұраймын. Тағы да оповещение келіп жатыр. Давай кеттік. Мал фар дейді. Фарды қосайық па? Өлең жүріп жатыр ма? Чөт маған келмей жатыр, бірақ сіздерге жүру мүмкін. Құтты естіліп отырған сияқты өлеңді. Меніңше өлең дейтін, қазір дейтін артқа қоятын фоновый музыкаға мешать ететін болады. Енді осындай музыка тыңдайтын боласыздар. Міне жерге пластинкалар қойып қойық. Көріп тұрғаныңыздай мынаның барлығы бізге керек болды. Алып тастайық барлығын. Енді келесі комнаталарды көрсете берейін. Барлық комната бір-бірінен құттай олсын, өзгешеліктері бар. Себебі барлық, қазір, например, мына жерде раковина тұр, сундук, сосын кровать қой. Келесі комнатқа барсақ, онда басқаша болады. Онда емес, мені көріп тұрғанызда мен жерде кровать, мен умывальник пен стойка басқа жерде. Ал енді 3-ші этажға барық. 3-ші этаж маған одан сайын ұнаған сияқты, ұнаған қарағанда қаттырақ ұнаған. Міне мен жерге барған кезде уже более-менее дұрысталған. Мен жерде простой стенка, мен жерде уже 3 комнаттан каждый жерде. Міне мен жерде кірген кезде стильный комната, мен жерде ковер бар. Мен жерге сала алмадым, себебі мына железный дверь барлығына мешать етіп отыр. Ал енді сундуктарында айтқанымда ештеңе жоқ. Мына жер более әдемі болып келген, мұндай күшті комната. Айтқанымдай әдемірек барлығына қарағанда. Мұны мына жер, кешіріңіздер, мына уже сары ковермен барлығы өзгешеліктен тұр, өзгеше болып тұр. Мына жерде music box, барлығы да дұрыс тұр. Мына жерде көріп тұрғаныңызда уже мындай фонарлар бар. Олар өте әдемі, стильный екен. Мен соңына қарата білдім, ондай заттарды мен тек қана біліп тұрмын. Мына жерде көріп тұрғаныңыздай телевизор уже аспанда ұшып тұрған жоқ. Ол просто так мына жерде жабысып тұр телевизор, типа. Мына жерде қарауға болады, естіп қойын, чтоб жарға жабысып тұрғандай болсын. Мына жерде уже барлығы более-менее әдемі сияқты менімше. Мына жерде айтқандай, мына жерде айтпақшы қайда кетіп қалып еді? Кешіріңіздер. Мына жерде тағы да бір телевизорды көрсетейін деп едім. Оригинально жасалған. Ол басқа жақта екен, қазір көрсетейін. Мына жақта тағы да өздерінің комнаталары бар. Мына жерде білейін. Кешіріңіздер, мен ұмытып кетіппін. Мына жерге тағы да зат салуға, ковер салуға. Сіздердің көздерінше қазір соның барлығын жасап тастайық. Мен қайдан алатын еді? Соны ұмытып қалдым өзімде. Қазір міне фиолетовый ковер болсын, арда более веселый ковер. Осын барлығымен қазір застроить етіп тастаймыз барлығын. Сосын барлығы әдемі де, күшті де болады. Өйстіп. Жылдам барлығын қойып тастаймыз. Себебі сіздердің уақыттарыңызды және өзімде уақытымды алмас үшін. Сіздер мына видеоны қарап бол, басқа заттар жасауға барасыздар ғой. Сол үшін сіздердің уақыттарыңызды алмай-ақ қояйын. Міне көріп тұрғаныз енді мына комната өте әдемі болып кетті меніңше. Ал енді келесі комнатқа көшейік. Мен дейтін осындайды барлық комната. Мындайдар соғын ма не білмеппін. Енді көріп тұрғанызда мына жерде уже телевизор аспанда тұр. Естіп қоямыз. Мына жерде бос қалыпты кәдімгідей. Адамды жындандырып деуге болады. Қазір мынаны аламыз да желтый ковермен төсеп тастаймын. Ковер дейтін өзіңіздер білесіздер не екен, сол үшін мен сендерге айтпай-ақ қояйын оның барлығын. Давай кеттік. Мына жақта уже бар өздерінікі. Мына жерде тоже сондай телевизор аспанда ұшып тұр, көріп тұрғаныңыздай. Мына жерде уже более әдемі сияқты меніңше. Осыда этаждардың барлығы бітеді. Меніңше өте әдемі шыққан сияқты. Міне стильный, черный
заттарды, черный стенкалар. Мен мына зданияны салған кезде өте көп уақытымды кетірдім. Көріп тұрғаныңыздай, мынау дейтін бір слой емес. Мына жерде қазір көрсетейін сіздерге, 2 слойдан жасалған. Міне біріншісінде қызыл блок кетеді, сосын стенка кетеді, сосын даже 3 блок кетеді, потому что ағаш бар. Ағаш блок жасаған кезде оның барлығы өте көп уақыт алады. Мен дейтін барлық постройкаларымды білсеңіз, сіздер өте простой постройка қылдырғым келмейді, және барлығы өте әдемі, өте күшті постройка болады. Міне көріп тұрғаныңыздай, қазіргі салып отырған постройка. Мен сіздерге анонс жасап кетейін. Мына видеоны қарап, соңына қарағандарға қазір ішіне кіріп, барлығын көрсетемін. Көріп тұрғаныңыздай, өте көп жер бар. Мынан барлығын мен қазір заттпен толтыру керекпін, комнаталармен. Міне көріп тұрғаныңыздай, барлығын қазір светильник бірдеңелермен толтырып қойдым. Осында еще 5 этаж тағы да 3-уін жасау керекпін мен. Қазір менің уақытым жетпей жатыр. Сол үшін мен мынаны жалғастыра алмаймын. Кешегі видеолардағы постройкалар, үй дейтін, қала деген, кешіріңіз, өте әдемі болады. Ал енді мен дейтін мына видеомды бітірем деп ойлаймын. Сіздерге мына видео ұнаса, лайктарыңызды басыңыздар. Подписка кнопкасы сізді күтуде. Сіздермен бірге болған Эйс. Барлығыңызда сау болыңыз.